үшінші мегаполисте қазақ күресінен жастар арасындағы Шымкент қаласы әкімінің кубогына арналған республикалық турнир қорытындыланды. 7-8 қараша аралығында өткен спорттық сайысқа еліміздің 15 өңірінен 200-ге жуық палуан қатысты. Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов қатысып, сәттілік тілеген жарыста мықтылар жеңіске жетті. Спорттық сайыс нәтижесінде өз салмақ дәрежесінде балуандар жеңімпаз атанды. Түй балуандыққа 16 балуан күресуге ниет білдірген болатын. Шеберлігін шыңдай білген шымкенттік балуан Мейіржан Әбдімәліков қазақ күресінен бас жүлдені жеңіп алды. Екінші орында Шымкент қаласының тағы бір балуаны Құдірет Досымов иемденді. Ал жүлделі үшінші орында ақтөбелік Ерасыл Амангелдінің еншісінде. Айта өтейік, жеңімпаздар 10 салмақ дәрежесі бойынша бақталасқан болатын.